40 жыл жайғасқан орныңызға қайта отырған кезіңізде қандай сезімде болдыңыз? Сен 40 жыл деп кемсітпен мен. Менің айтысты алғаш бастаған 1974 жылы Жезқазған телевизиясында басталған. Сонан басып санасаң 50 жыл болды. Сағынған бекен сахнадағы орныңызды? Сағынасың әрине. Өнді. Өткен өмірің, жастық шағың. Осы айтысты екінің бірісін айтын болып кетті. Қойшыға қор, жылқышыға жер жолып болдық. Оның ар жағында сол көрелмеушілік жатыр қойды ойлаймын. Сіздің дауысыңызға ұқсас бір дауыспен неше түрлі өлеңдер әлеуметтік желіде көбейіп кетті. Бұл поэзияны қорлау, жабылған жала сияқты көремін. Мен өлеңге аса қатты жауапкершілікпен қараймын. Ең сәтті эксперимент қайсысы болды, ең сәттісі қайсысы болды? Мысалы қыздарда да болатын тұрмаған бірінсілеуіктің мерейтойын алған айтысқа Өмірзақ Сәрсенов мені екі ұшақ жалдап алып барды. Бір машина артылып қалды. Оны да сен ашты едім. Жабырқап өлең жазуыңыздың себебі неде? 49 мүшелімді шешемді алып кетті Алла тағала. 61 мүшелімді бауырыма ора бастады. Өзбекәлі Жәнібековпен де қалжыңдасады екенсіз. Оның қайраткерлігіне баға беретіндей менің шамам ол кезде де жоқ, қазір де жоқ. Армысыз көрермен, эфирде атамұра айтыс өнеріміз дәріптейтін кімнің есінде хабары? Елдің өнерін ел арнада дәріптеу үшін сіздермен қайта қауышып отырмыз. Бүгін бізде қонақта ақын, қоғам қайраткері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Отан орденінің иегері Жүрсін Ерман ағамыз. Академик Рымғали Нұрғалидің сөзімен айтар болсақ, ескі өнерді қалпына келтірген реставратор, жаңа дәуірге лайықтаған реформатор өзіңіз аға. Сізді студиямыздың төрінен көргенімізге қуаныштымыз. Рахмет. Айтыс хабары жайлы кімнің есінде деген сұрақ болса, кідірмей жауап беретін бір адам ол өзіңіз. Екі жылдың көлемі болды, ел арнаның эфирінен кімнің есінде деп осы хабарды көрсетіп келе жатырмыз. Ал оның бәрі осы 40 жылдан астам уақыт бойы сіздің тірнектеп жинаған мұрағатыңыз, мұраңыз деп білеміз. Бүгін сол өткен күндерді бір еске түсіретін күн болсын аға. Жақсы. Осы кімнің есінде хабарын өзіңіз көресіз ғой аға. Көріп жүрмін. Жақсы, сүйсініп риза болып қараймын. Көп нәрсені еске түсіресіңдер. Көрермендердің де көбі Жүрсін ағамызға шан келеді деп сұрап жатыр. Сіз былтыр шамал сырқаттанып қалған кезде осы хабар агенттігінің қолдауымен арамызда Жүрсін атты өзіңіз жайлы фильм түсіріп едік, ауылыңызға барып тұрып. Міне елдің тілегі ел арнадан көрсетіп, халықтың батасы қабыл болды деп ойлаймыз. Төрімізге аман есен келіп жатқаныңызға қуаныштымын. 2004 жылы Афина олимпиадасына барғаныңызды ел біледі. Сонда жанкүйер болдыңыз. Қазіргі олимпиаданы көрдіңіз бе аға? Көңіліңіз толды ма әңгімені осыдан бастасақ? Мына олимпиаданы мен жібермей жатып көрдім. Кеше жабылған күнге дейін. Көңіл қайдан толады? Қаншама қаржы шығарып жасалған дайындықтан бас аяғы сол бір алтын үш күміс па? Үш қола үш күміс алдық. Мүлдем қарнымды ашады бұл олимпиадаға. Әсіресе біздің Қазақстанның спортшылары осы келе бере, келе жете бере бірден жетпей қалып жатады. Ана су спортына деген қарадым. Таяна бергенде сүрініп кетеді, жетпей қалады. Әбден жігерімізді құм қылып бітті бұл. Не дейміз оған енді? Бақ солай болып тұр ма, бап солай болып тұр ма, айтпаса баяғы Лондон олимпиадасындағы жеті атын алдық па? Ол дәурен өтіп кетті. Әсіресе мына боксшыларымыз, палуандарымыз, еркін күрес шеберлері мүлдем жерге қаратып болды әбден. Не істейміз оған енді? Афина олимпиадасында да енді бітті ау дегенде бір жалғыз алтынды әрең алып едік Артаевтың арқасында. Оған да зар болып қалдық. Елдос Сметов болмаса елдің еңсесін түсіріп, біздің мына спорт комментаторларымыз қызық желіп тұрып қойды осы. Ананы да лайықтап отырмыз, мынаны да лайықтап отырмыз деп. Соның бірақ ешқайсысы болмай қалады. Осыдан бір ай бұрын Ақсуатта үлкен дүбірлі айтыс болды. Елдің күткені де осы еді аға. 40 жыл жайғасқан орныңызға қайта отырған кезіңізде қандай сезімде болдыңыз аға? Сен 40 жыл деп кемсітпен мен. Менің айтысты алғаш бастаған 1974 жылы Жезқазған телевизиясында басталған. Сонан бастап санасаң 50 жыл болды. 50 жыл. Ақсуатта да соған бара қояйын деген жоқ едім, бірақ мына
біздің айтысты қолдап жүрген жалғыз меценат Дуаттас деке, келіңіз өткізейік, бірлесіп жұмыс істейік деген аман жоқ барып келдім. Сағынған ба екенсіз сахнадағы орныңызды? Сағынасың әрине, енді өткен өмірің, жастық шағың, қайратты шағыңдағы айтыстар мүлдем бөлек, қазір мүлдем басқа айтыстарға келіп кеттік. Ертең тағы жол жүреміз деп отырмыз. Баянауылда Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдығына арналған үлкен айтыс болады деп, оның ар жағында Қалбатауда үлкен республикалық айтыс болайын деп отыр. Шамам келсе соның бәріне бара бергім келеді, жүріп тұрғым келеді. Алдыңғы жылы аға Торғайда үлкен Ахмет атамыздың тойы өтті. Сол айтысқа ауруханадан қашып шығып бардыңыз. Бардым. Келмеуге Ахметтің әруағынан ұялдым деген сөзіңіз әлі есімізде. Былтыр Қызылжарға Мағжанның тойына туған ауылына бардыңыз. Ақсуаттың қотыр жолымен былтыр да 12 сағат жүріп айтыс көріп қайттыңыз. Біз 30-ға келіп аға осы айтысқа барсақ шаршақ боламыз. Сіз қайта осы айтысқа барған сайын, көрген сайын бойыңызға қуат жинайтын сияқтысыз. Иә, жігерленіп қайттым кішкене. Елді көремін, жерді көремін, халықтың қошеметі бар. Шаршасаң да, шалдықсаң да, ауырсаң да барып тұрғанын жөн көремін. Аға, сіздің өмір жолыңызға қарасақ, мүшел жаста үлкен бір сынақтарға кезігеді екенсіз. Бұл жай сәйкестік деп қабылдайсыз ба, әлде шынымен ауырға сенесіз? Осында бір пәлекет бар. Менен 13 жасым ғой бірінші мүшел. Онда ештеңесінде қалған жоқ. 25 жасымда аттың үстінде жатқанымда бір құтырған ит қауып, 21 күн ауруханаға жатып шықтым. 37 мүшелімде мына қолым сындырып алдым. 49 мүшелімде шешемді алып кетті Алла тағала. 61 мүшелімде бауырым ауыра бастады. Биылын 73 мүшелімнен шығып келе жатырмын. Қайдан білейін, аманасып шығып келе жатқан сияқтымын енді. Шықтыңыз ғой Аллаға. Шыққан сияқтымын. Соған тәубе деп отырмын. Енді келесі мүшеліме деген өтірсем дейді. Кемі екі мүшел аға. Келесі деген аздық етеді біз үшін Алла қаласа. Айтысты Москваға апардыңыз аға. Парижге де апардыңыз. Тіпті Лондонға апарамын деп айтқан видеоңыз да бар біздің хабардың архивінде. Қазақтың осы өнерін бұрын Мәскеуге апарсақ, енді Лондонға апарсақ деп шынымен жоспарлап жүрміз. Сол Лондонның сахнасында жолыққанша. Бәрекелді. Соңғы жоспардың орындалуына не кедергі болды? Енді онан бұрын бір жағдайды айтайын. 2012 жылы мекен біз айтысты Парижден кейін, Москвадан кейін Түркияға апарғымыз келді. Ол кезде айтыстың бас демеушілері Амангелді Ермегаевтың, Өмірзақ Сәрсеновтың қуатты шағы. Сөйтіп Астанаға ұшып бардық министрге. Айтып келсек, жөнімізді айтайық, Түркияға барамыз. Барып алдымызға министр президенттің қолы қойылған деп бір қағаз айтып салды. Айтысты өткізуге тыйым салынған жалпы. Түркия түгіл Қазақстанда. Сөйтіп бара алмай қалдық. Енді Лондонда деген тұрған ештеңе жоқ. Париждегі де сол күл Европаның басын қостық қой әйтеуір. Сондай себептермен өтпей қалды. Енді мұны қайыққа баратынын білмеймін мен енді. Қайыққа барып жатсам сол жерге бардық. Сол кезде Әбдіжәміл Нұрпейісовтің өзі айтысты сынап жүрген 800 шақырым жерден ба келді? Сол Мюнхеннен келіп Парижге келіп көріп, осы бұрын жобасы айтысты көрмейді ау деймін. Сол жерге келіп мәз болды. Жақсы мадақ сөздерін айтып біресе болып. Осы айтысты екінің бірісін айтын болып кетті. Кейбіреулер жанашырлықпен айтады, кейбіреулерінде қызғанышта болуы мүмкін. Айтыс жайлы айтылған әділеттісін деп қай пікірді қайсында айта аласыз? Айтыс туралы айтпайтын адам жоқ қазір. Өзің айтқандай қойшыға қор, жылқышыға жер болып болдық. Соның ішінде маған ең ұнамайтын сыншы бар. Ол мынау біздің жазушымыз Дулат Исабековтің пікірі. Осы ол да жалықпай айтып келе жатыр, мен де жалықпай қарсылық көрсетіп келе жатырмын. Бұл айтыс кімге керек дейді. Ол дыңғырлап домбыра тартып ән салғаннан озатын болсақ талай жерге бардық қой. Енді бұны қою керек. Мынау компьютер заманында балаларды басқа қызықпен еліктіру керек. Айтысты тоқтату керек деп талай жерде айтты. Маған осындай кері ауыз сыншылар ұнамайды. Мұның ар жағында сол көрермендік жатыр ғой деп ойлаймын. Біздің жазушыларымыз бәлен жылы отырып роман жазады да менсібетті алмайды. Мұның ақындары бір жарты сағат әләуләйім деп отырып көлік мініп кетеді дейді. Осыдан басталатын болар қызғаныштан. Былай жалпы басқа айтқан пікірлердің көбісін мен елеп ескеріп қорытынды жасауға тырысып отырамын. Елеп ескергенде не ол жаңағы айтыстың жүлдесін кім алып кетті дегенге байланысты көп дау болады. Анау ақындар осы айтыстың үстінде қандай жақсы сөз айтты, қандай орнықты ой айтты. Ұлтты алға жетелейтін өнер ғой бұл. Соған қатысты не сөз болды дегенде сөз ұлудан гөрі кім не алып кетті деген бір қысыр әңгіме бар.
ол ешкімнің қалтасынан шығып отырған жоқ, мемлекеттің қалтасынан шығып отырған жоқ. Айтыстың өзінің несібесі. Осындай кері ауысындар жаратпаймын, мойындамаймын. Маған байланысты сөз көп енді. Анау өзі отырып алып, шешедігін кімге беретін, кімге қоятын деген, оған ниетім үйреніп кетті. Халық куә, ең талантты тас шығарғандар ғана жүлделіп жатады. Ну, кейде болады, біреудің бағы жанып кетеді, оған ештеңе істей алмайсыз. Мысалы, бізде алтын домбыра деген сайыс бар ғой. Қаншама біздің неше ақынымыз, 8 ақынымыз бар, алтын домбыра алды. Мұхтарда үш реттен алды. Мысалы, сенің де алтын домбыра алатын уақытың болды. Мен кеше де өзің айттым, сенің алатын уақытың болды, бірақ менің қолымнан келмейді. Сенің өзіңнің сол кездегі бабыңа, бағыңа байланысты. Осы зиялы қауым деп айтамыз ғой, әдебиеттегі өзіңіздің әріптестеріңіздің айтысқа өкпелеуінің, айтысты сынауының бір себебі осы қазылыққа шақырылмай қалдым дегенде астында бір мән жатқан жоқ па? Солай. Мен қызық енді айтыс деген поэзия ғой бұлда. Оған қазылық айтатын кімдер болу керек? Ақындар болу керек. Сол ақындарыңызды қазылыққа шақырсам кетіп келеді, жүгіріп келеді. Осы уақытта жігіттерін шығып айтысты көрейін, қызықтайын, бұдан рухани ләззат табайын деген ақын сирек көрем. Жазба поэзияда ереусіз қалып қоймасын, бұл да айтыс сияқты осының да көшін ілгері сүйрейін деп, жазба поэзияға да бір кездері айтыстың арасында ақындарға өлең оқытып жүлде беріп жүрдім. Одан кейін арнайы бір жылы жаңағы Ермегаев пен Сәрсеновтың арқасында 120 мың доллар бөлдіріп, айына бір мүшайра өткізіп, 10 мың доллардан ақша шығарып, солай деп жасап көрдік. Қазақтың классик ақындарының бәрі бір мәшинеде мінді. Жоқ, жағдайы келгендер. Бірақ адам мен ойымда қалыпты. Марқұм біздің ұлы ұстазымыз Қадыр Мырзалиев қана бір өлең беріп жүрген екен, осыған Басбекке беретін шығарды. Мен оқыдым ба, бұл болмайды, жарамайды дедім. Мұндай өлеңге бере алмаймын. Өйткені алдында Егемен Қазақстанның бір бәйгесіне жазған өлең екен. Ондай бір аса Қадырдың атына лайық өлең болмады. Соны қайтарып беріп жібермедім Көбен Әмірбековтен. Ашуланып түнде өлең жазыпты, мынандай өлең жазыпты. Соның үстінде біз оны Басбекке бердік, мәшине мінгіздік. Осындай үлкен ақындардың бәрісі алды. Тұманбай Молдағалиев дейсіз бе, Сәкен Иманасов дейсіз бе. Көп бір өлең, бір әлем деген үлкен жоба болды ол кезде. Бірақ бітпей қалды. 9 айдан кейін тоқтаттық, өйткені соны өткізетін жерге ақындар келмейді. Звонда біліп алады да кім жүлдерді, сол ғана келеді де басқалар келмей сырттан бақылап отырады. Сосын жаңағы менің демеушілерім оған ренжіп, немене біз оларға қайлық беріп жатырмыз ба, келіп отырмай ма, өздерінің өнерін өздері қызықтамай ма дегеннен кейін тоқтаттық. Мен айттым, оның ішінде 30 мың доллар ақша алып қойды ғой 120-дан. Оны сен қалды ма? Осындай жағдай болған. Иә, 2001 жылда аға сіз осылай жазба поэзия өкілдерін айтыс секілді жарыс өткізіп, кәдімгі қазылардың бағалауымен жарыс өткізгенсіз. Серік Ақсұңқарұлы, Марфуға Айтқожина сол кезде бас жүлде алатын. Иә. Ұйымдастырушы да, құрылтайшысы да Жүрсін Ерман деп хабарланып жатыр. Ол бір дәулетін тасығаннан емес, осы бала шағамның аузынан шығып өткізейік деп жатырмыз. Біріншіден, мынау кітаптар шықпай қалған кезде, 10 миллион қазаққа 1000 дана өлең кітабы шығып жатқан кезде, газеттеріміздің тираж азайып қалған кезде, осы өлеңді жеткізсек екен елге деп, мынау хабар дейтін құдіретті нәрсе Қазақстан түкпір-түкпірін апарады, соған тырбанып жатқан мынау әріптестеріме, досым, мен өзім де жаман жақсы ақынмын ғой, осы әріптестерімнің өлеңі елге жетсе екен деген бір талап қана. Екінші осы баспасөздің бетінде осы айтыс деген мен қаптатып жібердің, мынау жазба поэзияның көлеңкесі түсіп кетті, соның өлең халық қойды деген кінә көбейтіледі. Басқасы басқа, осы жаңағы 30 ақынның ішінде де айтысқа көз алартатындар көп. Жаңа ең соңғы оқып тұрған Серік Ақсұңқарұлы кеше жазыпты газетке, айтыстың ақындары 30 минут оттап үлдемен бөлінуге бөлініп жүр деп. Бұл менің жақсы сөз емес. Мынау жазба өлең менен айтыс құстың қос қанаты секілді, бір кітаптың екі беті секілді, бір ағаштың екі бұтағы секілді, бірінен бірін айырмайтын нәрсе. Ол бірдеңені көтеру үшін бірдеңені жамандау қажет емес қой. Бұның да арты осындай бір мәселелерге ұласып кетті ау деймін, түсініспеушіліктерге. Сол енді өздері қызықтамағаннан кейін басқа халық қол неге керек? Қазақ радиосында директор болып істедім ғой. Сол кезде осы поэзияны алға сүйреп көрейін деп Сәкен Иманасов жүргізуші болып қазақтың ақындарының даусын жазғыздым. Радиода өздерінің өлеңдерін өздері оқитын. Бұл да үлкен жоба еді. Бірақ қанағат тұтатыным кейде мысалы осы біздің кеше ғана өтіп кеткен ұлы ақындарымыз бар ғой, әбілда тәжібаев, мұқағали мақатаев, солардың даусының өзі аз сақталған, сақталса сақталмаса жоқ. Соның орнын толтырдық. Қазір қазақ радиосының алтын қорында сақтаулы болу керек,
көп ақынның өз достарымен оқыған өлеңдері. Бұл енді жазба поэзияның өкілдерінің көрілмейтіні менді қынжылтады. Айтпесе, осын өздері біреу бастап кетіп істесе, ешкім қойды батқан жоқ қой. Істесін. Оның бәріне бір адам мұршасы келе береміз, жете береміз, шамасы келе береміз. Сіз телеарнада да жұмыс жасадыңыз, газет журналдарда жауапты қызметтер атқардыңыз. Сол кезде жаңағы әріптестеріңізбен бірге қызметтес болдыңыз. Артынан айтысы келіп сынауы, сол кезде бір жеке мүдделердің бір тоғыспауы, болмаса бір жеке пікір қайшылықтарында қатысы жоқ емес па? Сол арқылы айтыстан ақысын алып жатқан емес па? Соның барлығы іштарлықтан, көрілмеушіліктен. Әйтпесе, айтысын ақындар ешкімнің егініне түсіп жатқан жоқ, ешкімнің несібесін алып кетіп жатқан жоқ. Біз неге осылай көтермелемей жүрген бір ішкі теріс пікірдің әсері болу керек? Поэзияның мұндай үлкен аудитория айтыс сияқты жинай алмайды жазба поэзия. Сол үшін ғой жаңағы айтыстың ішінде де өлең оқытып, оларды да топқа қосып жүргеніміз. Осындай менің ойым. Жаңа радиода дауыстарын жазып алдық деп жатсыз ақындарын. Осы дауыс дегеннен шығады аға әңгіме. Сіздің дауысыңызға ұқсас бір дауыспен неше түрлі өлеңдер әлеуметтік желіде көбейіп кетті. Сіздің бір ауырып жатқан кезде өлеңдер екен деген секілді пікір қалыптасты. Сөз сүйектен өтеді жарылайды. Өмірді бар кезінде емес сені. Бәрі кеш болған соң бағалайды. Қысқа ғана жалған мына өмір де. Дақ түсірмей қардай аппақ көңілге. Әй бауырым, сыйластыққа не жетсін? Солда жетеді бақытты өмір сүруге. Мыңдаған адам ол видеоларды өздерінің парақшасында бөлісіп те жатты. Ұйқасы әлсіз буыны біркелкі емес. Жалпы ондай дүниені поэзия деп айтуға да енді келіңкіремейді ғой. Соның анық-қанығын айтып беріңізші халыққа. Осы маған бір сор болды. Жаңағы жігітке бір ескерту жасадыңыз ба бір ауыз өзіңіз? Ешкімге ескерту жасай алмаймын, өйткені кім жасап жатқанын білмеймін. Әлі білмейсіз ба? Иә. Менің атымнан өздерінің бір қойыртпақтары менің өлеңімді оқиды. Менің мынау жасанды интеллектінің күші ма, менің дауысымды да келтіріп сұрады, бірақ ол менікі емес қой енді. Бұл поэзияны қорлау. Бір ақ жол деген жігіт жазып жүр деді, мен оған тіпті мән берген жоқпын. Бірақ дұрыс емес қой енді. Мықты болсаң өз дауысыңмен өз өлеңіңді оқы. Нең бар біреудің өлеңін оқып? Ал менің жаңағы атыма жабылған жала сияқты көремін. Мен өлеңге аса қатты жауапкершілікпен қараймын. Мысалы 4-5 жыл болды мен өлең жазбаймын. Өйткені өлең деген өзі құйылып келу керек, ғайыптан аспаннан түсетін сияқты нәрсе. Енді отыра қалып саусағын сорып жаза беруге болады, мен оны өлеңді естімеймін, жазбаймын да. Қойдым деп айтуға да болады. Ал жаңағылар сол менің атымды пайдаланып өздерінің бір қойыртпақтарын жариялап кетеді. Осыған қарным ашады, бірақ кімнің жағасын алып жұқса бересің? Әй мынау сен, менің өлеңіміз, сен неге жабырсың деп. Осындай күйде қал кешіп отырмын. Сіздің поэзияңызбен таныс оқырманға бірден белгілі ғой аға. Ойбай соны, мен туысқандарым да кейде, ой мынау өлең мықты екен дейді жаңағылардың бірдемелері. Ол менің өлеңімнің жобасына келіспейді. Мен бір сынды классикпін деп отырған жоқ, бірақ менің түсінігім басқа өлең туралы. Көп осындайлар. Сіздің бір өлеңіңіз бар аға, Абайға арнаған. Көп өлеңіңіз бар ғой Абайға арнаған. Соның бірінде айтасыз. Мынау менің ардақты Абайым ба, шытырлатып Абайды санайым ба. Сенің құның небәрі 20 теңге, менің құным көк тиын ағайынға дейсіз. Иә, бұл баяғы теңге шыққан кезде ғой. Иә. 20 теңгенің бетінде Абайдың суреті болды ғой. Сол күні жазып, жаңағы Сәкен Иманасов басқаратын газетке соны бастырып ек бірінші бетіне. Бұлай жабырқап өлең жазуыңыздың себебі неде аға? Маған бір түрлі қолайсыз болып көрінді. Абайдың жаңағы сурет салынған ақша бір 20 теңге көрінгеннің қолында май май болып кір-кір болып жүріп жататынын ойлап ескеріп, басқа ешқандай себеп жоқ. Қазір оған да зар болып қалдық қой, Абайдан да айырылып қалдық, Абай ханға қалдық. Аға қазір осы әлеуметтік желіде гиф деген дүние бар аға. Немене деген? Гиф деп айтады. Ойбай, білмеймін мен. Блогерлер әлеуметтік желіде лотерея машина ойнатып жатады. Сіз оны 90-шы жылдардың аяғында айтыста қолданып тастағансыз. Қолданғанбыз. Көрермендерге деп арнайы бір машина тігіп лотерея ойнатқан кезіңіз бар. Одан бөлек қазыларды халықтан сайладыңыз. 21 қазы сайлаған кезіңіз бар. Неше түрлі жасадық па? 300-ден 3 қазы сайлаймыз деген де бір дүниелер болды, иә. Барлық эксперимент жасап көрдіңіз осы айтысқа. Ең сәтті эксперимент қайсысы болды, ең сәттісі қайсысы болды? Ол эксперименттің бәрі қайдан шықты? Елдің ішінде әңгіме де жүріп жатты. Анау отырып алып бәрін өзі шешеді екен, кімге қандай жүлде беретін деп.
соның олай емес екен деді үшін мен жаңа өзің айттым ғой 89 жылы болу керек 21 адамды қазақ қылып сайлап отырғызып көрдім. Аналардың бәрін балын санап шығудың өзі бір оңай емес. Оның үстіне қазының үстінен қазы дағайындаған уақыттарым да болды. Ол да нәтиже көрмеді. Мысалы ұрылқын бөкейіп бастаған бір жеті қазы отырды баға беруге, артында отырған екінші қазылар алқасы мысалы Шерхан Мұртаза марқұм, ой оны емес былай баға бер деп жаңаларға сөйтіп айтатын кездерінде көзіміз көрді. Кімді қазы қылмадық алғашқы кезде? Бұл айтысқа деген ықылас аса күшті қатты болды ғой. Сонда халық тыңдау үшін жаңағы өзің айтқан машина қою да содан шықты. Одан да ол қызықтыра түсейік деп бір рет жигули қойдық. Көрермендердің жаңағы ортасынан лотерея арқылы біреуіне тисін, келесі жолы қызығып келеді ғой деп. Бірақ оған қырсыққанда көрермендердің ортасында жаңағы отырған орнымен қатарына байланысты ғой, ешкім шықпай қойды. Қанша рет сосын адам өзің бере бер жақындарға дегенсің де ақындарға таратып берді оныда. Осындай эксперименттер жасап көрдік. Бұл енді барлығы осы айтысты қарай болғанда жетілдірудің, халықты ұйытудың амалдары ғой. Сәтсіз де болды. 2004 жылы ма екен айтысты осы хабар арнасы тікелей эфирінде берді. Сонда хабар агенттігінің бастығы рұқсат берді. Бірақ өтінішім бар, мынаған сөз тимес екен деді. Жарайды деп уәде бердік. Мынау ринаттардың жаңағы қатты айтып жүргені сол кезде 300-дің тағдырынан гөрі бізге 3 қыздың болашағы қиын болып тұр дейтін. Осының барлығы эксперимент. Қазір айтыс өзгеріп кетті ғой. Бірақ сол жекпе жек айтыста үлкен бір жақсылық бар еді. Суырып салма өлең айтудың, соны жетілдірудің амалы еді. Монтаждалмай тікелей тарайды. Қандай қалпында айтты солай кететін эфирге. Қазір енді өзіңде басыңда бар. Парақтап өлең жазып әкеліп жаттап соны жақсы айтқан ақындарға бай беретін болдық қой. Оның ішінде әрине төгілтіп суырып салып отыратындар да бар. Кешегі неде өзіңнің мынау айым деген қызбенен айтысың, маған айтыстың шедевр деп мен жарияладым. Болмаса Өміржанмен айтысың да солай, бәрі суырып салынып жатқан жоқ шығар, бірақ арғы негізі суырып салма өлеңге негіз алғаннан кейін тамаша эффекті береді, құмарыңды қандырады, мейіріңді қандырады. Аға, біз анау атақты футболистердің анау кездесулерге барған кезде өзінің жеке ұшағымен ұшып барыпты командадан бөлек деген бір жаңалықтарды көріп жатамыз ғой. Сіз де бір кездері айтысқа жеке чартерлі рейспен барған кездеріңіз болды. Осыны көрерменге айтып беріңізші. Бұл қай жылда? Айтқанда бұл айтыстың шын жанашырларының арқасы ғой. Өмірзақ Сәрсеновтің арқасы. Мысалы қыздарда болатын Тұрмаған бітірістілеуовтың мерейтойына арналған айтысқа Өмірзақ Сәрсенов мені жеке ұшақ жалдап алып барды. Ондай нәрсе көп болған жоқ енді. Бірақ сол анау адамның ықыласын айтамын да, ол ұшақ жалдап бүгінде оңай нәрсе емес, қаншама қаржы тұрады. Мені алып бару үшін сондай кездеді. Қазір енді болса самолетпен, болмаса машинамен бара беретін болдық. Қайда айтып бар десе де жаяулап жалпылап. Сәрсенов жоқ дейсіз ғой бұрынғы. Сәрсенов бұрын қуаты кетіп қалды. Үлкейді, бизнесі де ортайды, қанша теңіз болғанмен суыратын уақыты болды ғой енді. Мысалы ана бақанаста бір айтыс өткізді, үш жампоз деген. Сонда 23 машина қойды Сәрсен бір өзі. Бұл деген үлкен нәрсе ғой, тұтас автопарк сыйлады деген сөз. Екі машина артылып қалды деген рас па сол соңында? Артылып қалған машинаны көрген жоқпын, ондай артылған жоқ. Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған айтыста бір машина артылып қалды. Оны айттым біз демеушілерге, мынау бір машина артылып қалды, оны да сен ашты дедім. Ол бір дүниенің мол кезі болатын. Артылғанның бәрі өзіңіздікі екен ол кезде. Сіздің қаншама мемлекеттік наградаларыңыз бар аға? Айтпай кетсің ғой сен, мен Отан ордені ғана емес, парасат құрмет ордендерінің кавалерімін. Сіз анау парасат орденін алғанда бір құттықтапты ғой биліктен бір кісі. Иә, құтты болсын парасат орденіңіз, керемет емес па деп. Сөйтсе сіз айтыпсыз, таққанда күшті парасат деп, айтқанда бірақ парасат деп қорқынышты екен деп айтыпсың. Енді не алғың келеді деді. Мен айттым, барыс анапта деген орын бар жоғарыда. Ол барыс дегенде мысық тұқымдас қой, соған ырза болды жаңа парасатқа. Бірақ сол атақтарыңыздың ішінде аға ең көп айтылатын Мұқағали Мақатаев атындағы сыйлықтың екі мәрте иегерісіз дейді. Иә, бұл шынымен Қаныбек ақынның қазақтағы сыйлықтардың көбісі сыйлық алмай кеткендердің атында дегендей керемет сыйлық деп ойлаймын аға. Мен өзім де оны жоғары мәртебе көремін. Мұқағалидың кешегі күні біз соңына ерген
жас балалар едік. Бүгін есейіп қаламға дербес ие болған кезімізде мұқағының атында сыйлықты алуымыз үлкен мәртебе. Өз көпті емес, өз бір 5 жылдағы адам болуымыз керек мұқағының атында сыйлықты несіпбегі айтылып деген сияқты. Сіз сол студент кезіңізде Мұқағали ақынмен кездесіп оң бағасын алған екенсіз. Сол кездесуге ше есіңізде ме? 2-3 жыл бұрын бекен осы Инстаграмда жарияланды. Мұқағали ана біздің жас ақындардың кездесуіне қатысып отырып жазып қойыпты блокнотына. Жүрсін Ерманыпты менің бір 2 жол өлеңімді келтіріпті. Тұсауымды кеспесе лениншіл жазып пыр-пыр тізіп бір оны өзім білсем деп. Сол кезде ел танымай тұрғанда, мойындамай тұрғанда осы студент ақындар соның тұсауына ердік, бір тұттық. Танысқан ақын жоқты мойындадық. Бір күні қазгудың ескі ғимаратының алдында үңгіршіктен жалын журнал шыққан екен, сонда Мұқағалидың өлеңдері бар екен. Соны сатып алып тұрғанымызда ар жақтан Мұқағали келе жатыр екен. Ойбай өзі келе жатыр, қолтаңба алайық деп. Осы Дәуітәлі Стамбеков бар, Несіпбек айтып бар, Жанболат Ауыпбаев бар, бір топ Тұрсын Жұртбаев бар бәріміз. Шүпірлеп қасына жүгіріп барып, мынаған қолтаңба беріңіз деп, жоқ оны қойыңдар деді. Қазір мен кітабымды алып берейін сендерге, соған қолтаңба беремін деп. Кері бұрылып, ол кезде Киров пен Помпилов көшесінің қиылысында саяси әдебиеттер кітабы деген дүкен болатын. Соған кіріп барып, қазақ әдебиеті бөлімін шіппен қоршап қойған екен, сатушы жоқ. Біраз тұрдық та Мұқағали аттап барып, өзінің Мавр деген жинағын бізге бір-бірден алып берді. Өз ақшасына? Иә, енді тиын ғой. Бірақ ана дүкеншіктер шу өте қалды, неғып отырды. Жұмыстарым болмасын, өз кітабым деді. Соны апарып, соны тойлағанбыз. Соны бір жерге апарып, тойлап отырғанымызда маған, сен көзіңді алдындап тұр екен, өлең оқшай, өлең жазасың ғой деді. Мен оған қымсынып, сіздің алдыңызда оқитындай өлең жаза қойған жоқпын ғой дедім. Өй, жасық екенсің ғой деді. Есімде қалыпты. Біз енді оны араластық деп айтуға келмейді. Бұл соңына еріп шұбырып жүргеннен басқа жаспыз ғой, кішкентай баламыз. Бірінші, екінші курстың балалары. Аға Ахметтің айтысында Нұрмат Мансұров ініңіз сіздің осы айтысқа жасаған бүкіл еңбегіңізді айтып келіп, айтыс үшін әркімнің таяғын жеп таяқ ұстап қалдың ғой ақырында деп айтты. Жалпы денсаулығыңыздың осылай аяқ асты сыр беруіне айтысқа жұмсаған күш қайрат жүйкеңіздің әсері бар деп есептейсіз бе? Мұның бәрі тағдырдың жазуы, бір алланың қолындағы шаруа. Ол мен үйге талып жатсам да ауырып болуым мүмкін ғой. Енді ол ақынның айтысына кішкене ауырып жүрген кезім еді, отадан жаңа шыққан. Бармауға шынында ақынның аруағынан қорықтым. Соған бардым, қатыстым, өрт болды. Келдім де қайтадан ауырып қалдым, қатты ауырдым. Өте қатты ауырдым. Бірақ оны мен айтыстан көріп жатқан жоқ осы. Пешенеме солай жазылған болу керек. Шетелге де барып емделдім. Президентіміз маған сол жаққа барып емделуге қаржы бөліп берді. Қомақты. Сонымен барып емделіп келіп енді. Бірақ көбіне ойлаймын, осы халықтың бата тілегі болу керек. Мыңдаған, миллиондаған қазақтың бата тілегі болу керек. Оны көріп те, оқып та жаттым. Сол әйтеуір қайтадан кішкене қатарға қосылғандай деп отырмын ғой. Сол ойлаймын. Бұл көптің тілегі көл деген осы болу керек. Аттай шауып кетіңіз жүрсін аға бойынан бұла күші білінгендей, балағын түріп тастап, бала жүрсін құлжанбайдың құмында жүгіргендей деп тілек айтып едік аға сол кезде. Сен бе? Иә. Құлжанбайды білетін сенсің ғой. Құлжанбайға барып келгеннен кейін айттың ғой. Туған ауылымда. Иә. Шынымен аға, бәйге күрең деген атпен шауып жүрген кезіңіз. Ойпай, бір сондай бір жүйрік ат болды. Қойшының семьясындағы баламын ғой. Жаңағы қойшыларға мал бағуға ат келеді ғой. Соның ішінде бір ұсқынсыз сүрең ат дейді біздің үйге. Өте биік желсең ішіңді түсіретіндей қылып желетін. Бірақ жүйріктің жүйрігі болды. Мен сондай осы қазір мерседес дейді ғой, сол мерседестің үстінде отырғандай болу үшін. Сонымен 2 жыл бәйгеге қосуға алып бардық, шопандар тойы деген болады ғой. Бірінде бір 2 жүк машинасының арасында бір әлди деген мұғалімнің басы қысылып қалып трагедия болды да бәйге болмай қалды. Сонымен келесі жылы бардық, енді ат жаратамыз. Көкем Әпсәт Ерманов деген сол түнде мен мызғып алайын, сен мына атты өзің қарай тұр деп ұйықтатпа деп, мына ат өзім үйренген ат, жаңағы искейді, үйтеді бүйтеді. Соны қосу үшін жем беріп жібердім. Сөйтсем болмайды екен ғой, мен қайдан баламын, 7-ші оқимын ба? 6 айналым шабат, 30 шақырым, 5 шақырымнан. 5 айналым бойы, оу, қаражап кетіп қалдым. 6-ші айналым бойы енді ат тұрып қалды. Сөйтіп, олады бәйгеден келмей ақ кетті ақыры. Мен де бәйгеден келмей ақ кеттім.
тамашаға. Сіздің ауылыңызға барғанда біз сіздің айтқыштығыңызға таң қалатын едік. Сөйтсек ауылдағы інілеріңіздің де барлығы сондай айтқыш екен аға. Иә. Иә. Құлжанбай деген ініңіздің әңгімесіне қарық болдық. Сіздің деген екендеріңіз елдің аузында аңыз болып таралып жүр аға. Тіпті бір кездері Қазақстан орталық комитетінің партия хатшысы Өзбекәлі Жәнібековпен де қалжыңдасады екенсіз. Сонда жанында тұрған қызметкерлер жанын шүберекке тиіп тұрады екен. Иә. Мына біздің бастығымыз болды, осы телерада комитеттің төрағасы Сағат Әшімбаев. Сол бір күні мен Өзбекәлі Жәнібековпен бірге сапарға шығып жатқанымда келіншегім айтты, мынаны қой деп айтсайшы, хатшымен қалжыңдасады. Бір күні мойын жүрледі ғой деп. Бірақ өзім ондай әдемесі кең еді. Сөз түсінетін, қалжыңды білетін ең жылы естеліктер қалды ол кісі туралы менің ойымда. Қазір Өзбекәлі Жәнібековтің есімі бір елге кеңінен танымал болып жатыр ғой. Санжар Керімбай кітап шығарды сол жайлы бір естеліктерді. Сіздің де бір естелігіңіз де бар аға. Өз ағаның өзімсініп іш тартқан бір ауыз сөзі менің ол кісіден қатер тоспауыма себеп болып жүреді. Сен бүгінгі бір оңаша әңгімеден соң көлігің жоқ шығар, жұмысыңа апарып тастайын ба деді. Орталық комитеттің терезесінен көрініп тұрған өз кеңсеме жаяу барып үйренген маған көліктің қажетіне. О не дегеніңіз өзеке, өзім жетем ғой. Қой апарып салайын жүр. Мен Волганың алдыңғы орындығына отырдым. Хатшының шофері мені Тимирязев көшесінің 90-мен қиылысында түсіріп кеткісі келгенін аңғарған өзекең. Телестудияның есігінің алдына дейін алып бар деп пәрмен берді. Әуре болмасын, өзім ақ басқышпен көтеріле саламын ғой деп едім, тыныш отыр деді өзекең. Көрсін сені хатшының өзі әкеліп түсіргенін. Тура осылай. Сосын телестудияда ол сенбі күні болатын. Инстаграмда жүрген ешкім жоқ. Бір екі үш орыс қана жүрген. Ай, мынау ешкім көрмейтін болды ғой сені, менің сені әкеліп тастағанымды деп едім. Мен айттым, осыны үшеуін көрген жарайды, үш жүзге тарайды дедім. Сондай адам еді. Қасында көп жүрдіңіз аға. Көп жүріп, менің аса не болғаным жоқ, бірақ сол іш тартып көбіне мені іссапарларға бірге ертіп кететін. Оралда, Ұлытау жағында қасында жүрдім. Өзіңіз куә болған бір қайраткерлік қырларын еске түсіре аласыз? Енді оның қайраткерлігіне баға беретіндей менің шамам ол кезде де жоқ, қазір де жоқ. Қызылқоған облыстық партия конференциясы болатын болды да, соған жүреді екен, маған сен де барасың деп бардық. Мен енді өзім туысқандарым үйіне кеттім, ол кісі резиденцияға түсті. Таңертең келсем, отырған бөлмесінің есігі ашық тұр екен. Есіктің ар жағында Өзбекәлі ағамыз, ол обкомның хатшысы Сапарғалиев деген болды, соны тұрғызып қойып жекіріп жатыр екен. Қысылып қалды деймін ана кісі. Сосын кел деді. Кірдім, отыр, мына көжеден іш деді. Сосын маған сен мына Ұлытау жағына барасың, анау таңбалы тас бар. Ұлытауды еске түсіп көп қой тарихи, сен сол жақты аралап түсіріп қойды. Мен мынау жетіқоңыр жағына барып, теректі әулиеге барып сөйтіп қайтамын деді. Мен бармаймын дедім. Неге бармайсың деді? Мен көрмей жүрген жерім емес, өзім ауылым бәрін білем. Сізсіз жүрсем мен аштан өліп қаламын. Сізді ғана сыйлайтын шығар. Сол жерде шұғыл шешімін өзгердік. Жарайды деп менімен бірге кетті. Екеуміз ол көктем уақыты болатын батпақтап шыбын сол неге дейін бардық. Сырғанақ тас деген тас бар еді ағанатының ішінде. Соған дейін барладық. Қайнағаңызға кездесетініңіз сол жолы балбал тастарды алып кеткен екен бір екі ұшақ балбал тас қалып соған ренжіп мынау ашық аспан астындағы музей емес пе? Бұл қазақ оңбай деді. Жездіден Ұлытауға қарай шыққанда екі қаланың орны бар көне қалалардың. Аяқ қамыр, бас қамыр деген. Сонымен мен бірге жүріп аралап тарихи жәдігерлер сақтауға байланысты жанашыр ойларын ортаға салды. Осы қалпымен менің есімде қалды ол кісі. Кейін сапардан қайтып бара жатып ана Ұлытауда алашахан кесенесі деген бар. Әлі жұмбақ, оның ішінде кім жатыр, не жатыр, бірақ ғажайып құрылыс жаңағы форпосы ішінде айналып баспалдақпен шығатыны бар үстіне. Маған поэт дейтін келді. Поэт, мынаның ішінде кім жатқанын білесің бе деді. Білмеймін, мен әлі күнге білмеймін. Есіңде сақта, бұл жерде Хақназар хан жатыр деді. Сонда соның бәрін зерттеп біліп жүрген адам ғой енді. Ол алашахан кесенесінің жұмбағы әлі ашылмай жатыр. Осындай ұлттың тағдырына қатысты нәрсенің барлығы оның ойында жүретін. Осы қасиеттерімен есімізде жақсы сақталып қалды. Айтқыштығыңыздың осылай пайдасын көрдіңіз аға, әлі де көріп келесіз. Айтқыш болғанда мен бір айтайын деп айтпаймын ғой. Бірақ өзімнің ойлау жүйем солай қалыптасқан, бірде мен айтып қаламын. Оны сендер
ұшаққа мыңызып жібересіңдер, кейде өздеріңді шығарып жібересіңдер менің атымнан біраз сөзді. Шекпен жауып па? Иә. Ал енді сол айтқыштығыңыздың пайдасын көрдіңіз деп жатырмыз. Зардабын тартқан кездеріңіз бар ма? Жоқ, мен ештеңе зардап тартқан жоқпын. Енді ол айтылған сөз айтылған жерде кетті. Сәтті айтылған кезде өзіңді қуанып қаласың, ана тыңдаушың бәрі жауап қалады. Одан мен жаманшылық көрген жоқпын. Сен осы менің әзіл қалжыңдарым көп қой, енді тарап кеткен. Соларды бір кітап шығарамын деп сен осы ана жылы бастама көтеріп ең. Не қылдың соны? Ақша таппай жүрсің бе кітап шығаруға? Соны табамыз, Құдай қаласа. Ақшаң жоқ болса айт. Мен төлеп берейін, шығарсай. Халықтың игілігіне жарасын. Шығарамыз. Әр кездескен сайын, әр көрген сайын тағы 5-6-аудан қосыла береді. Ай деген екен дедіңіз. Кешеде бір 4-5-еуін жинап кеттім. Да. Осы мына сервизат Дүйсенғазинда жинап жүретін. Осын жинап шығарам деп. Бір жол ол бір әңгіменің өз куәсі болды. Марқұм менің досым, құрдасым Несіпбек айтылдың үйіне келдім бір күні. Семьяммен. Сол жерде отырғанымда Несіпбек айтты, сендер әлі атасыңдар, немерелерің ғана бар. Мен шөбере сүйіп баба болып отырмын деді. Сергей отырған қасымызда. Әй, сен баба болғанда мына кемпірің кім болады дедім. Кемпірім кейуана болады деді. Кемпірім кейуана болса сен диуана боласың деді. Сергей соны егемен Қазақстанға жазып шығарып жіберді. Осындай. Намазалы Умашев досыңыз айтады ғой. Жүрісін не сөйлесе де дөп айтады, ондыққа дөп тигізеді. Бос ауа жайылып кетпейді дейді. Осы телеарнада қызмет атқарғанының да бір үлкен себебі бар шығар деп айтады. Мүмкін. Мен жасымда мұндай емес едім. Елшақ, ауылды өскен, кәдімгі қой аузынан шығып алмайтын момын бала болып өсіп едім. Телевизияға келгеннен кейін сөйлеу керек болды. Аға, өзіңіз жүргізген айтыстарда бір қызықты видео бар. Иә. Қалихан Алтынбаевтың айтысқа шықпаймын деп бас тартатын кезі. Сол видеоға бір көз жүгіртіп қояйық. Көрермен, менің осы уақытқа шейін айтыстан сөз өнерінен қашпағаным өздеріңе мәлім. Бүгін мен тақырып айтыстан бас тарттым. Өйткені жығып беретінін, жығылатынды күні бұрын біліп отырмын. Қояр балдырын Шымкентіне қоя берсін. Ғафу етіңіз. Біздің енді уақытымыз жүріп жатыр. Мұхтар, рахмет, сіздің айтатыңызды білеміз. Қалекең көңіл күйі болмай жатқан шығар, түсінуге болады. Түсініп қараңыздар. Ақынның жағдайына да қиын ғой енді. Иә, аға, өзіңізден кіші ақындардың түгелге жуығы айтқаныңызды істеп, алдыңызды кесетпейді десек болады. Бірақ сол кезде үлкен ақындардың тілін табу қаншалықты қиын болды? Ай, ол қиын болмады. Үлкен ақындар дегенде жаңағы өзің айтып отырған Қалихан Алтынбаев, Көкен Шәкеев, Манап Көкенов, Көппай Омаров, Болат Ділдебаев, осылар ғой жас үлкен ақындар. Олардың бәрі жөн жосық білетін, артық кетіп қалмайтын онша. Олармен тіл табысу оңай болды. Мұны қырғызда бір ақын болды, әшірәлі Айтәлиев деген. Солардың барлығы көненің көзін көрген жақсы кісілер еді. Қазіргі осы өзің қатарлық олардан кішкене сескенем мен. Не деп бітеді, не ақып бітеді деп. Өзіңіз өлеңін жазып беріп айтысқа шығарған ақындар болды ма осы телевизиялық айтыста? Болды. Мен осы айтыста 74-ші жылы Жезқазған телевизиясында редактор болып жүрген кезімде бастаған екенмін. Алғашқы ақындар айтысын. Енді ақындар айтысының авторы мен емеспін, бұрыннан бар нәрсе ғой, бірақ ұмытыла бастаған, өше бастаған өнер еді ғой. Сонда мен Жезқазғанда жүріп, Жезқазған мыс байыту комбинаты, Казмедстрой тіресі, Шахта пароходка тіресі деген үш алтын мекеме болды. Солардың атынан айтыс жаздым. Ол кездегі айтыс не енді? Бізде қалыптасқан түсінік бойынша кемшіліктерін сынау, соған ақталу, соған жаңағы телевизияның тілімен айтсақ, соны видеоретпен жауып, солай үш ақынның айтысын жазып шықтым. Сосын мен оны орындау керек қой. Сол өзіммен бірге қызмет істейтін Сұлтанғазы Жалқыбайып дейтін марқұм досым бар еді. Сөзге үйір өлең айтатын. Біреуін соған жаттатып, біреуі Мәлік Алтыруп деген ақын ағамыз болды, Қызылордадан келген еді. Біреуін соған жаттатқызып, біреуін Бағдат Мекеев дейтін егемен Қазақстанның Социалист Қазақстан тілшісі бар досымыз. Біреуін соған жаттатқызып, осылай шығардым. Сонда жазып берген деген осы емес пе енді? Бірақ кейін облыс ұлысып айтысқан кезде мен қалай болғанда қанына тартпаған қарсынсың дейді. Жезқазған облысының адамы болғаннан кейін Жезқазған облысының ақындарына көмектесетінбіз. Бұл мынау 86-87 жылдардағы жекпе жекте ма? Сол жылдардағы айтыстарда.
ғалым Жайлыбайды жазысатын, Сайлауқан Нәкенім жазысатын, Шымбұлатқа жазып бередім біз. Шымбұлаттың ағамыздың бір жақсы қасиеті өте жады мықты адам еді. Анан бір оқығаннан кейін жаттап алатын да сахнаға шығып айта беретін. Осындай енді, бірақ көбісі өз сөздерін пайдаланатын ақындар ғой, бәрі де ешкімнен өлең сұрап жүрген жоқ. Біздікі жаңа қол қомыққаны кішкене демеп жіберу. Үйден алғыс хат жазып әкеп, сахнаның орындығында үйден тасып. Ондай нәрсе көп болды. Қанша қызмет атқардыңыздар? Бұл үйден әкегеннің ең қызығы мына наурыз айтысы болды. Мына республика сарайында 3000 адам отырады. Соған бізде бір идея болды, наурыз көже таратайық деп. Соған наурыз көже пісірттік астындағы асханасында. Сосын енді халыққа таратайық деп бауырсақ пісірттік. Бір жүк машинасымен бауырсақ пісіріп әкелдік. Жаңағы кәмпет пешенесі бар. Соны сөмкеге салып таратып, жаңағы наурыз көжемен бірге. Осындай алапат жұмысты да, бірақ ол кезде менің көмекшілерім де жоқ. Осы үй ішіммен, бала шағаммен, бәйбішем бақшымыздан бастап, шешем, анам Ақбұрадан бастап, бәрі жаңағы соны жұмысына жегілетін. Әріптестеріне дейін телевизиядан? Түгел, иә. Бақшымыздың телевизияда бір істейтін әріптестері мына Ләззат Қапшы бастаған. Бәрі сол жұмысқа жегіліп. Ол да бір қызық дәурен екен. 3000 адам залға толық келді сол кезде. Ол кезде қазіргі дейміз ғой, ықылас күшті аузы мұрнынан шығады, орын жетпейді, қырнысып өтеді, жаңағы есік сындыратын жағдайға келтіріп. 2015 жылы республика сарайында Алтын домбыра айтысы басталды. Солай ма? Сіз ақындар таныстыруға сахнаға шықтыңыз, бір кезде залдан Балғынбек қайда, Айбек қайда, Ринат қайда деген дауыстар естіліп жатты. Бір екеуіне жауап бердіңіз, соңында болмағаннан кейін. Әй, билеттің өзін 500 теңге 1000 теңгеден қойдық қой, неге сендерге түгел келмедіңдер деп ренжіп жатқан жоқпын ғой дедіңіз. Қазір көрерменнің қатары серуінің себебі не деп ойлайсыз? Көрерменнің қатары серуі мен таба алмаймын. Айтыстым көбейіп кетті ме? Жоғалды жасанды айтыстар көбейіп кетті ме? Жаңағы жаттап көп айтатын ақындар бар ғой, бізден жасады ештеңе жоқ. Осыдан қызығушылық азайып қалды ма деп ойлаймын. Бірақ мына елге шығып жасағанда ондай не жоқ. Солтүстік Қазақстанға, Қарағандыға, Шымкентке, Қыздырдыға барғанда халық аузы мұрнынан шығып толып отырады. Алматы мен Астана ғой кішкене тойынған қалалар. Бірақ одан айтыстың құны кеміп қалды деп ойламаймын. Бұл әлі өзінің мыңдаған көрермендерімен қауышатын өнер. Айтыстың бұл ең басты қасиеті бұл ұлтты ұйыстыратын өнер болды. Кешегі кеңес кезінде басталды ғой бұл енді. Сол халықтың рухын көтеретін, жігерлендіретін өнер болды. Халық осыған қызықты. Сосын қазір шындық айтпайды, шындық айтпайды дейміз ғой. Ол кезде мына уасиде айтылатын жасырын әңгімелер болды ғой. Айтыс соның бәрін сахнаға шығарып айтты. Халық осыған қызығатын, ақиқаттың кигізін тіліп отырып айтатын. Сол кезде айтыс ақындар болды ғой, Ринаттар да соның ішінен шыққандар. Айтысқа халықтың ықыласы жойылып баратыр деп айта алмаймын, бірақ соның адығын тауып күн мен емес, менен гөрі жастар көріп осының пішінін өзгертіп заманға лайықтап жаңа айтыстар жасай ма? Өзіңдей жастар осыны қолға алып кетсе деп ойлаймын, сөйлесе алға қарай. Қашанғы мен оның соңында басып аппақ қойып соның сілкілдейін деп жүремін. Мұхтар Ниязов бір айтысты айтып еді, құлагердің басындай бұл айтысты құшақтап жылап жүрген жүрісің ғана деп. Қайда айтыс болсын, жаңа шыққан жас ақын болсын, барлығының көңіліне қарап арқасынан қағып демеу беріп жатасыз. Мен барлық ақынның көңілінен қарай алмаймын. Жаңа ғана өзім куә болдым, Америкадан бір Берік деген жігіт телефон шалды. Біз Америкада бір айтыс өткізейік деп, қырғыз бен қазақтың қызы мен жігітінің арасында. Соған бір ақынның атын айтты, соған батаңызды беріп жіберіңізші деп айттым. Ол қызға мен бата бере алмаймын, өйткені мен оны ақын деп санамаймын. Одан кейін жүрген шоумен үйтіп қадірімді кетіре алмаймын дедім. Барлық ақынның шеш бойын көтере беруге менің шамам да келмейді, ықыласым да жоқ. Ақындар өздері шамасын біледі ғой, байқау керек. Халық болғанда бұл халықтың өнері, онымен ойнауға да болмайды. Оның киесі де бар. Киесі ұрып кетсе жаман болатын шығар деп ойлаймын. Тіпті аға, бір дұрыс айтыса алмаған ақынның өзін сахнаның шетінде күтіп алып жарайсың, жақсы сөздер, тәуір өлең айттың деп арқасынан қағып жібересіз. Ол ақын келесі айтыста міндетті түрде жақсы айтысып жатады аға. Демеу керек қой енді. Иә. Талантты ақын болса ол қалай болғанда оны мұқаттау керек, жасытпау керек. Мен арқасынан қақпасам кім қағады? Алдыңыздан қанша ақын өтті аға, сұрағым. Солардың ішінде өз тарапымнан бір
бағы жануына себепші болып басынан сипай алмадым ау деп бір әттеген ай дейтін ақыныңыз бар ма? Жоқ. Мен таланты бар ақынның бәрінде демеуге, сүйеуге, қолпаштауға дайын тұрдым барлық уақытта. Ешқандай ақынның көңілін қалдырған кезім жоқ. Жаңа жүлдеге келетін болсақ, рас, бір жолы жүлде алмай қалуы мүмкін. Оны да қанаттандырып, келесі жолы жүлде алуына себеп болған кездерім аз болмаған болуы керек. Ол жағынан маған ақындар өкпеге келмейді. Бәрінің маған деген ықылас көңілінен соны танимын. Мен осы ауырып жаттым ғой екі жылдай. 70-80 ақын Қазақстанның түкпір-түкпірінен, Атыраудан да, Қызылордадан да, Шымкенттен де, Өскеменнен де келіп менің көңілім сұрауға келіп, қасымда ауруханада бірге жатып, маған шыр-пыр болып жаны шырған ақындар сол менің жаңа ықыласымның арқасы болу керек деп ойлаймын. Ешқайсысын алалағам жоқ, бөлелегенім жоқ. Иранғайып Күзембаевыңыз бір айтысты айтып еді. Айтыс десе есінен шығып кетеді үйдегі бала менен жары қызығы. Жүрісінде жүйріктерді алалау жоқ, әр ақын Ермановтың жалғыз ұлы деп. Әлі күнге сондаймын. Бірақ қазір қоятын кішкене талаптарым қаттылдау болуы мүмкін. Өйткені айтыстың балаң кезінде кішкене жоқтан бар жасауға тырысып бақтық. Қазір не көп ақын көп. Соның ішінен шекесінен шертіп отырып тәуірлерін ғана шығаруға тырысамыз. Ақын деген күнде туып жатқан жоқ, бірақ бір жақсы жері осы мына көкжәшіктегі айтыстың арқасы ма, айтыстың дариясында жан жақтан жаңа жас бұлақтар келіп құйылып жатыр көп қазір. Студенттердің арасында болсын. Есімдерін айта аласыз ба бір екеуі? Оның біреуін айтсам екіншісі ренжіп қалады. Мысалы, оны мен тіпті жасын айтпай ақ қояйын. Мына Серік Қуанған деген ақын бар шығыста. Қазылар көбіне соны дұрыс түсінбей жатады. Өте қазақтың құйқалы тілін білетін жүйрік ақын. Сондай ақындар кеше ғана маған келіп сәлем беріп кетті. Қытайда жүрген бір ақын жігіт келіп, Ұларбек Минатхан деген. Қандай осы бауырынан жараған тұлпарды жауып тұр ертең Қалбатаудағы айтысқа барып қатысады. Мен ойыма түскендерін айтып отырмын. Ол алтын домбыраны алды ғой біраз. Солардың ешқайсысы сен былай түрі жоқ. Оның ішінде алтын домбыра алмаған Айбақ қана бар. Қалиып. Соған лайықты ақын ғой енді. Бірақ соның кемтігін толтырайын деп мен ана жылы бір айтыстың ақтанғары деген ақтанғары деген атақ ойлап тауып, өз қалтымнан ақша шығарып, мәшине қойып, соны Айбекке сыйладым. Айбек, Нұржан Сая, мынау Бауыржан Шермедин, мынау Шымкентте кім, Нұрлан Есенқұлов, көп қой енді, Мұхтар, Нұрмат, Астанадағы Еркебұлан Қайназар, осылардың барлығы да айтыс поэзиясының биігіне шыққан. Халықтың маңдайына біткен ұлдар мен қыздар. Бұлар жас емес, кәдімгі үлкен аға буын өкілдеріне айналды ғой. Солай болды қазір енді. Иә. Солай болды. Мына Ержан Әміріп деген бар мысалы. Қыздардан келетін. Өзің жерлесің. Қандай тамаша, сұрып сұрма, шаппа шаппа. Дегенде алдына жан салмайды. Ана жылы бір Қасым Қайсеновтың алдында айтыс болатын болып, соған мен бара алмайтын болып қалдым да, алдында Қорызбаев жұмсадым, сен барып өткізіп келші төрағасы болып деп. Келгенде осы алып ұшып келді. Ойбай, бір сұмдық жаңа ақын көрдім. Ержан Әміріп деген анандай ақын сен көрген жоқсың, мен көрмегенімді мен өзім жіберіп отырмын. Жаққа барып көрдім деп. Сондай шұпа таланттар көп ақ. Аға, 94-ші жылы сіз командалық айтысты қайта бастауды қолға алдыңыз. Иә. Шымкент пен Жезқазғанның ақындарын Алматыға жинап. 84-ші жылы деп айтшы. Жоқ, 94-ші жылы қайтадан бір қолға алдыңыз. Иә, екінші легі. Ертең айтыс болады деп жатқан кезде түнде сіз қызметінен босады деген хабар шықты дейді. Ертеңде айтыс жүргізушісіз қалды. Бұл желдің қайдан соққанын білдіңіз бе сол кезде? Бұл жел емес, ақымақшылықтан болды. Айтыс болайын деп жатқан күні демалыс күні өтеді ғой енді. Мына бізге жаңадан келген төраға Қазақ телерадиоға Әшірбек Көпішев мені жұмыстан босату туралы бұйрық берді. Сосын белгілі ғой, жұмыстан шығып отырған адам мен теледидардың айтысын жүргізуге бармаймын ғой. Бармай қалдым. Маған телефон шығарады, мынау айтысыңды барып өткізіп қойды. Мен айттым, сен сол демалыс күні түсетін айтысты өткізіп барып, маған дүйсен бұны бұйрық берсең де болады ғой, жұмыстан босатылсын деп. Оны неге босатылатынын өзі білсін. Осындай жағдай болған. Содан біздің теледидардың
жеті ме сегіз бе бас редакторлар жаңағы сарайға барып барлығы бойкот жариялағандай болып сондай болған. Оны жаңағы бұйрық беріп жүрген Әшірбек Көпішев, оның историясы кішкене айтсам бола ма, қиындау. Кімнің уақытында осы жерде Храпунова Ләйлә Қалибековна төраға болып тұрды ғой, сол мені директор қылып шақырып алып, директор болып отырған Әшірбек Көпішев екен, соны қызметтен босатты да. Сосын мен Әшірбекке айттым, мен жасымыз қатарлау адамдармыз ғой, сен қала бер, маған бірінші орынбасар бол, жұмыс істе дедім. Жоқ, қарамай кетіп қалды. Бірақ мен де көп отыра алмадым, өйткені жаңағы Бекетова қызметінен босады, ол босағаннан кейін мен де босадым. Сол кезде төрағаның орнына Әшірбек Көпішев келді, сосын маған кете бер деген ыңғай жасады. Сіздің айтатын әрбір әңгімеңіз жастарға, жас ақындарға үлгі аға. Айтыстың бағына туған азамат деп білеміз өзіңізді аға. Атыңызға затыңыз сай болып, жүзге дейін аман есен жүріңіз. Рахмет. Халқыңыз әрдайым күтеді, әрбір айтыста орныңыз бөлек. Сол айтыстың төрін толтырып жүре беріңіз аға. Рахмет, айналайын. Елге еларнаның көрермендеріне айтатын бір ауыз сөзіңіз болса? Еларнаның көрермендеріне біз айтыс туралы айтып отырмыз ғой. Сондықтан бұл халықтың олжасы болған ұлы өнер ғой. Соны ардақтауға ықыласты болыңыздар. Бала шағаңыз осы айтыспен тәрбиелеңіз. Өлең білген, өлең жаттаған бала, өлең айтқан бала жаман болмайды. Оның барлығы ақын болып кетпес, бірақ дені таза, жүрегі таза бұл қыз болып өседі. Осыны үнемі айтамын мен, әлі де айта беремін. Балаларыңызды айтыспен тәрбиелеңіздер. Көп рахмет аға. Келесі аптада кездескенше аман сау болайық ағайын. Төл өнер төрден түспесін.